Елеші өнертапқыштарға кенде емес. Ғылымды қолдау үшін көбіне қаражат қажет. Осы өнертапқыштар мен IT саласында үздік идеяларды жүзеге асыруға жаңадан құрылған Тұмар Венчер Фонд қоры қолдау көрсетеді. Алматыда өткен 5-ші Digital Алматы 2023 форумда, 23 форумда цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсіп министрі Бағдат Мусин осы хабарды жеткізді. Әзірге мемлекет пен жекеменшік серіктестік қаражатына құрылған қордың бюджеті 50 миллион доллар. Алдағы уақытта қосымша инвестиция тартылады. Осы барлық 50 миллион доллар біздің IT қауымдастықтың стартаптарына, Қазақстанның IT стартаптарына келіп құйылады. Сондықтан осы жалпы венчурлық инвестицияларының дамуы тек қана мемлекеттік қолдауымен емес, осы жекеменшік сала ретінде қалыптасатын болады. Сондықтан 2 жылдың ішінде біз ойлаймыз 1 миллиард доллар құнымен осы венчурлық фондтар келеді деп осы біздің Қазақстанға.